Жалғастырамыз. Қазақтың тұңғыш бард ақыны Табылды Досымовтың шығармалары шырқалды. Сәйгүлік деп аталған ән байқауы қаламгердің құрметіне арналды. Қатысушылар Атырау, Жамбыл, Қызылорда, Маңғыстау және Батыс Қазақстаннан келді. Сәйгүлік әнінің әуенін Табылды Досымов жазды. 80 жылдары студенттердің арасында танымал болды. Алғашында элегия атауымен жазылған өлең, кейін әуені қосылып Сәйгүлік деген шығармаға айналды. Табылды ақын кенже дамыса да үлкен беделге ие болған қазақ бардының бастауы. Осыдан 30-40 жыл бұрын біз қазақ барды болса деп армандайтынбыз. А осыдан 20 жыл бұрын қазақ барды болады дегенде бізге күліп қарайтын ел. Қазір қазақ барды деген, қазақ шансоны деген бұл музыкадағы бір ағымға құбылысқа айналды. Осындай ұлы дүниелерді беретін ұлтымыз аман болсын, еліміз тыныш болсын. Осы фестивальға қатысушы, осы байқауға қатысушылардың барлығына шығармашылық табыс тілеймін. Қашанда болсын қайнар көздің, рухтың, батырлық пен ерліктің, ынтымақтың отаны болған Ақтөбенің халқына Алла тек қана осындай үлкен тойлар бұйырсын. Табылды Досымовтың шығармашылығына қаны халық үшін бард өнерінің орны қашандағы қымбат. Бүгінде әншінің музыкалық мұрасын жинақтап, артында қалған рухани мол қазынасын көпке қалтқысы жеткізуде тың жанрдың жанашырлары ауқымды жұмыстар атқаруда. Замана тынсын гитараның үніне қосып жеткізетін дарын иесі бұған дейін ұлтымызда болмаған деседі. Қазіргі қазақ барды туралы үлкен жобалар дайындалып атыр. Оның ішінде мынау Табылды Досымовты насихаттауға құрылған қоғамдық қордың еңбегі зор. Бұндай үлкен жобаларды қазір бір дайындап атырмыз. На пандемия біткеннен кейін мәдениет министрлігінің үкіметтің президент әкімшісінің назарына ұсынамыз. Болмысы бөлек бард ақынның өміріне, шығармашылығына, поэзиясына 1986 жылы болған оқиға үлкен өзгеріс алып келді. Өйткені елім деп, жерім деп алаңға шыққан жалынды жастардың қатарында Табылды да бар еді. Табылды Досымовтың мен жерлесімін, Атырау облысының тумасымын. Табылды Досымовты тірі кезінде кездесіп, пікірлескен, сөйлескен адамдардың бірі ретінде және Табылды Досымовтың өнерін жақсы көретін, құрметтейтін тыңдарман ретінде арнайы келіп тұрмын. Табылды Досымов бұл елдің басына қиын қыстау күн түскен кезде 1986 жылғы қанды 90 вақиғасында арнайы өлең шығарған. Сонда ол бұлай жырлайды: мен күң емеспін, құл емеспін, азатпын, азатпын, мен қазақпын деп айтады. Бұған бүйтіп ашық түрде айтуға ол кезде көптеген ақындардың, зиялы қауымдардың батылы бармады. Бұл оның батылдығы, ерлігі. Қазақтың тұңғыш бард ақыны 45 жасында дүниеден озды. Қысқа ғұмырында қалдырған өшпес ізін ұлы жалғап жүр. Бүгінгі енді Табылды ең алғаш Ақтөбеде болып жатқан фестиваль құтты болсын. Енді өнері жалғасып, осы ұрпаққа жалғасып жатыр, насихаттау мақсатында болып жатқан өте ризамын. Осы кештер көп бола берсін, ақындардың тек тірі кезінде сыйлап, қадірлеп өлеңдерін жатқа білуге тырысайық. Енді бүгін Табылды Досымовтың өмірден өткеніне 11 жыл болып жатыр. Соны еске алу бір жағынан өте қуаныштымын өтіп жатқан шараға. Табылдының артында қалған 3 қыз, 1 ұлы бар. Енді ұлы Астана қаласында өнерін жалғастырып, қазір осы кейін сахналарда айтып жүр, өлеңдерін насихаттап. Бард ақынның шығармашылығын насихаттауда Табылды Досымов атындағы республикалық қоғамдық қордың еңбегі зор. Қазақтың тұңғыш бард ақыны Табылды Досымовты дүниеден өткенде бүкіл алаш жұрты жоқтады. Сол ақиық ақынның мол мұрасын кейінгі өскелең ұрпаққа жеткізу барысында 12 жылы Табылды Досымов атындағы республикалық қор құрылды. Сонымен басшысы ретінде тағайындалдым. Табылдының 12 жылдан бастап біздер ән фестивальдарын, еске алу кештерін, мынау басқа да іс шараларын, мынау мол мұрасы, яғни кітаптарын, өлеңдерін жинақтап, соларды мынау қалың оқырманға таратқан болсақ, пандемияға байланысты ақынның 25 жылдығы атап өтілмей қалды. Сол мақсатты, өзіміздің жоспарымызды орындау мақсатта осы 21 жылы біз тұңғыш рет Табылды Досымовтың мынау ән байқауын, конкурс өткізуді жоспарлаған болатынбыз.
Байқау қатысушылары ақын шығармаларын нақышына келтіре орындады. Атырау, Қызылорда, Орал, Ақтөбе өңірінің әншілері үздіктер қатарынан көрінді. Ал бас жүлде Маңғыстау облысынан келген Айгүл Құбашқа бұйырды. Жеңімпазға 1 миллион теңге. Бірінші орын 600 мың, екінші орынға 400 мың, үшінші орынға 200 мың теңге берілді. Арнайы жүлде алған екі ақтөбелік 150 мыңнан алса, өзге қатысушылардың барлығына 100 мың теңгеден сый-сияпат ұсынылды. Айгүл Иншбай, Руслан Елтаев, Миржан Аманжолов, Ақтөбе телеарнасы.